Кеш жарық, құрметті әріптестер, Алуа ханым және де осы курсты ұйымдастырып отырған басшылар! Міне, бүгін халықаралық оқыту курсының соңғы күніне аяқталып қалды. Барлықтарыңызға да үлкен рахмет айтқым келеді. Сіздерге алғысым шексіз. Осы курстың аясында көптеген маңызды ақпарат пен қызықты мәліметтер алдым. Сингапур, Фин, Оңтүстік Корея, Англия, Канада, тағы басқа елдердің озық әдіс тәсілдерінен мағлұмат алдым. Спикерлер өте керемет, өте мықты. Білімді бесіктен тесікке дейін ізден деген мақал осы ұстаздарға арналған деп ойлаймын. Ұстаздан шәкірт озар дегендей, алдымызда оқытып отырған бүлдіршіндеріміз биіктен көріне берсін деймін. Ал сіздерге, осы курсты ұйымдастырып отырған барлық әріптестерге, ұстаздарымызға көп-көп рахмет айтқым келеді. Шығармашылық табыс тілеймін. Сау саламатта болыңыздар деймін.